Ал Американың Детройт қаласындағы тұрғын үйлер 1 долларға сатылып жатыр. Бірақ ғимараттарды сатып алуға асыққан жан жоқ. Мәселен, шаһар орталығында орналасқан алып үй 2011 жылы 900 долларға сатылуға қойылған еді. Дегенмен ауыл жұрттың қызығушылығын тудырмаған соң, былтыр оның құны 1 долларға дейін түсті. Алайда ол әлі күнге дейін өз иесін тапқан жоқ. Жалпы Детройтте мұндай ғимараттар көп. Олардың көбін кезінде қарыздар үшін қожайындарынан алып қойған банктер салық төлемеу үшін саудаға қойған. Өйткені Детройтте жылжымайтын мүлік салығы өте жоғары. Бүгінде қаланың бюджет тапшылығы 17-20 миллиард долларға тең. Ал жақында жергілікті билік соттан шаһарды банкрот етіп тануды сұрады. Егер бұл өтініш қабылданатын болса, Детройт ел тарихындағы банкротқа ұшыраған ең ірі қалаға айналады.